Талдықорғанда Жетісу футбол клубының спорт директоры сотталды. Ол футболшының еңбек шартына бонус тағайындауды желеу қылып, 5,5 миллион теңге көлемінде бюджет қаражатын емденген үшін ұсталды. Қалалық соттың үкімімен футбол клубының спорт директорына 3 жыл 6 ай мерзімге бас бостандығын шектеу түрінде жаза тағайындалды. Сот үкімі заңды күшіне енген жоқ. Конституцияның 77-ші бабы 3-ші тармағының 1-ші тармақшасына және қылмыстық процестік кодексінің 19-ші бабы 1-ші бөлігіне сәйкес қылмыстық құқық бұзушылық жасаудағы кінәсі соттың заңды күшіне енген үкіммен белгіленгенге дейін әрбір адам кінәсіз деп есептеледі.